Bugün Almat'ta Elbasy Nursultan Nazarbayev ziyalı kavimmen kezdesip, öner men edebiyat kayratkerlerine prezidenttik jene memlekettik stipendiyalar tapsırdı. Kezdesu barısında Nursultan Nazarbayev el tәуелсіздігінің 20 жылдығын атап өту, қазақ тілінің қолдан саясын кеңейту, жолдауда айтылған мәселелерді іске асыру сияқты бірқатар тақырыптар төңірегінде өз ойын ортаға салды. Дархан Абдуахит әңгімелейді. Өнер және әдебиет қайраткерлерімен елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жыл сайын кездеседі. Биылғы стипендиялар 100 адамға берілді. Дүниеге тәуелсіздік көзімен қарайтын ұлттық әдебиетіміз бен өнеріміздің қалыптасуына қамқорлық жасауымыз керек. Оны мен айтып келе жатырмын. Бұрынғыны айту да, тарихты жазу да, бұрынғы сарымен жүру де ол да керек. Бірақ заман өзгергенде біз де өзгеруіміз керек. Дарвиннің айтып өткен сөзі бар екен. Қанша ақылды болсаң да, қанша білімді болсаң да, қанша мықты болсаң да, егер де заманға қарай өзгере алмасаң, дүние сүре алмайсың деп. 2010 жыл ел тарихындағы маңызды кезең. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына табысты төрағалық еткен Қазақстан Астанада саммит өткізу мәртебесіне ие болды. Сондай-ақ Азия ойындарында сәтті ұйымдастыра білдік. Мұның бәрі елдің мақтанышы деді президент. Бұл қазақты дүниеде кім білуші еді? Қазақстан деген мемлекет қартада жоқ болатын. Мінекей қазір бүкіл дүние тек қана танып біліп қойған емес. Біз Еуропадағы барлық мемлекеттердің басшыларын қосып үлкен саммит өткіздік Астанада. Бүкіл дүние Қазақстанда көрсетіп отырды, айтып отырды. Бұл елдің үлкен дәрежесі болды. Бүкіл дүние үстіне дәрін болды. Кеше өткен анау саммит деген өтті. Одан кейін кеше өткен 7-ші азиялық қысқы ойынның қандай керемет тамаша өтті. Осының бәрі арқылы Қазақстан бүкіл дүние үстіне танылып жатыр. Оны танытып жатқан біздің нұрекең. Кешегі Азияда маған бас аяғында өзім қатысып жүрген зор әсер етті. Көзімнен жас шықты. Жылап көріп отырған халықты көрдім. Патриот, патриотизм деген сөз елге керек. Әсіресе жастарға. Бұл біздің елдің өскендігі, үлкен форум өткізетін дәрежеге жеткендігіміз. Ұлттық әл-ауқат деңгейі бойынша Қазақстан 110 елдің ішінде 50-ші орынға шықты. Білім беру ісінде 129 мемлекеттің қатарына қосылды. Әсіресе дағдарыс уақытында қыруар жұмыс атқарылды. Дегенмен бұған тоқмейілсуге болмайды. Алда атқарар шаруа көп. Біз Қазақстанның экономикасын 94 жылмен салыстырғанда 12 есе өсіріппіз. Әр адамға санағанда 9000 доллардан келетін ішкі өніміміз бар. Мұндай жетістікке осы уақыттың ішінде ешбір мемлекет жеткен жоқ. Мен қарап едім, біздің салыстырып жүретін мемлекеттеріміз бар ғой. Мына мысалы Малайзияны айтамыз, біз Турцияны айтамыз, Сингапурды айтамыз, Оңтүстік Кореяны айтамыз. Солар тәуелсіздігінің алғашқы 20 жылдығында 2 рет, 3 рет, 4 рет қана өскен. Біз 12 рет өстік. Егер де елдің тыныштығы болса, осы қарқынмен жүретін болсақ, болашақта табысымыз одан да мол болады. Президент біреу, қалғандарымыз тіреу. Осындай жақсы заманда біздің жұлдызымыз уақыт өткен сайын, жыл өткен сайын биіктен биіктен, заңғар биіктен жарқырай берсін. Бұл қазақтың баласы тегінде нені көрмеген, неше бір жайсан данасы шешенде болып сөйлеген, көсемде болған ойменен, бірақ соның бәрі де ыдырап жатқан қазақтың қосалмады бастарын. Сіз тек қана қазақтарды ғана емес, үлкен ұлыстың басын қосып, жұмырықтай етіп, мықты мемлекетке айналдырып жатырсыз. Соның барлығы сәтті болсын деймін. Киелі қазақ жерінде бұрын болмаған дүбірлі үлкен жиын саммит өтіп, халқымыздың шоқтығы биіктей түсті. Мұның бәрі өзінен өзі болып жатқан жоқ. Ел басқарудағы президенттің қажырлы еңбегі табанды саясатының нәтижесі.
Ұлтты ұйытатын, халықты топтастыратын күш қазақ тілін өз тұғырына қондыру негізгі мәселе. Қазіргі таңда қазақ оқушыларының 85% өз ана тілінде білім алады. Кеңес одағы тұсында бұл көрсеткіш небәрі 25% ғана болатын. Тілдің үш тұғырлық жобасы жайында айтқан елбасы орыс және ағылшын тілдерін білудің кемшілігі жоқ екенін еске салды. Алдымыздағы мақсат осы 20-шы жылға дейін жобаны дайындап, 17-ші жылға дейін мемлекеттік тілде сөйлесін жұрт 80%-ке жету керек. Қазір 62%. Ол да табыс деп санаймыз. Ал 20-ші жылы 90% сөйлеуіміз керек. 2020 жылы мектеп бітірген балалардың барлығы қандай ұлтта болса да ол қазақша сөйлеу керек. Оған жағдайдың барлығын жасап сол үшін жұмыс істеп отырмыз. Алдағы 10 жылдық елеулі болмақ. Индустриалды инновациялық бағдарлама сәтті жүзеге аса бастады. Қазірдің өзінде 152 кәсіпорын іске қосылып, 24 мыңға жуық адам жұмыспен қамтылды. 10 жылдың ішінде 2020 жылы біздің экономикамыз тағы да осыдан 30-40%-ке өседі деп санаймыз. Соған байланысты халықтың жағдайы да өседі. Жер қойнауының байлығы бұл сарқылады, бітеді. Тек сонымен ғана тұрсақ, мемлекетіміз мықты болмайды. Ал енді қазіргі бұл кісінің саясатындағы инновациялық индустриализацияны жасау деген үлкен дүние бұл еліміздің болашағы. Ғасырлар осы күнді талып күткен, қарсалды қуанышпен халық біткен, әлемді құшағына сыйғызып тұр, қазағым қандай ғажап алып тіптен, арқасын елбасы тұр елге сүйеп, қарағайдай жартасы жарып біткен. Тәуелсіздік, жеңісім, жанымыз пида сен үшін 20 ғасырдан кем емес 20 жылдығын. Мен үшін осы 20 жылдың аясында қазақ елі, қазақ мемлекеті ғарыш кеңістігінде жаңадан пайда болған жарық жұлдыз сияқты күл әлемді өзіне жалт қаратты. Әлбетте аса мәртебелі Нұрсұлтан Әбішұлы, бұның бәрі сіздің еңбегіңіз, сіздің қажыр-қайратыңыз, сіздің парасатыңыз. Әдебиетпен өнер адамдарына мемлекет үнемі айрықша көңіл бөледі. Сондықтан да болар егемендіктің алғашқы жылдарындағы қиындықтарға қарамастан президенттік стипендия тағайындалды. Кейін талантты да талапты жастарды қолдау мақсатында мемлекеттік стипендия беріле бастады. Бүгінгі кездесуде зиялы қауым елдегі саясатты қуаттап, алдағы сайлауда Нұрсұлтан Назарбаевты қолдайтындықтарын айтты. Алматыдан Дархан Абдуахит, Жұмағали Біргебаев, Бақтыбай Шаханов және Қайрат Мақажанов хабар агенттігі.